Ху-ху-ху, ха-ха-ха. Мен басым қаншалықты қатты екенін тексеріп қарайын. Бас қатты ма, тас қатты ма? Иә! Иә! Иә, иә, иә! Ой, бас қатты ма, тас қатты ма? Ой, байқаңдар, байқаңдар. Байқаңдар, тас түбіне бара жатыр. Ой, басым ай, ай, жұмыртқаларымды байқаңдар. Жүгіріңдер арттарынан, жүгіріңдер. Тас, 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 та құлайтын болды. Ой, ұстап қалдым ғой. Ой, рахмет, жігіттер, сендерге. Ой, аман есен қалдыңдар ма? Ой, жақындама сен, бала. Сенімен біз ойнамаймыз. Ойнамасаңдар, қойыңдар. Мен де сендермен ойнамаймын. Жақсы, мен кеттім. Ренжідім сендерге. Өздерің біліңдер. Кеттім мен өз үйіме. Сәбізімді пісіріп жейінші. Сәбізім күйіп кетті. Сәбізім күйіп кетті ғой. Біз қандай күшті тәтті тамақ жеп отырмыз. Жаңбыр, ой, жел ұшырып кетті үйімді. Жел ме, жаңбыр да жауып кетті ғой. Ой, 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 тоңып қалдым ғой, тоңып, жаурап тоңып қалдым. Ой, ой, кім шабуылдап алды? Менің достарымды ұстап алыпты ғой. Ай, мен сендерге көмектесемін. Ой, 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 ой. Ой, басыма талғаған болып қалдым ғой. Ой, ой, байқа, жұмыртқаларды ұста. Ой, жұмыртқаны ұстап алдым ғой. Ой, рахмет саған. Не деген рахмет, көп, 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 көп рахмет саған көмектескеніне. Ой, мен де қуаныштымын сендермен табысып, дос қосқаныма.